ақш президенті джо байден ресейден газ мұнай және көмір импорттауға тыйым салатынын мәлімдеді мұндай шешімді американың жетекші екі партиясы да қолдаған ақ башысты ресейлік энергия импортына тыйым салуды одақтастарымен жетек желі талқылаған мәлімдеді айта кетсек байденнің мәлімдемесінен кейін ақшта бензин бағасы рекордтық максимумға жетіп оның бір доллардан асты бұған дейін ұлы ресей мұнай мен мұнай өнімдерінен жыл соңына қарай бас тартатынын айтқан еді еуроодақта мұндай қадамды қарастырып жатыр соңғы деректерге сай ресей нарығында жұмысын тоқтатқан компаниялар саны 230-ға жетті олардың қатарына әлемге танымал coca cola kfc Starbucks компаниялар қосылды ресейде алпыс мың адам жұмыс істейтін макдональдс болса елдегі 850 ресторанын уақытша жабатынын мәлімдеді